Я сізге каверлермен танылам. Я біздің әнші. Олай болса қарсалайық. Аука! Қайырлы таң. Сәлем, Аука. Сәлем, қалдарыңыз қалай? Қыздар, жігіттер, бөлек әңгімеге жіберсеңіздер. Жарайды. Біз жеке өзіміз сұхбаттасақ. Аука, қош келдіңіз. Енді сәл аралықты тәртіп сақтайық. Қош келдіңіз. Енді жақында ғана 2 күн бұрын қателеспесем, енді жастардың арасында енді хит бола бастаған ән «Мархаба Сәбидің әні», қателеспесем. «Қой күрсінбе» деген ән шықты. Неге осы дәл осы әнге таңдау түсті? Енді қазіргі таңда осы ән жақсы таралып жатыр. Қазір адамдардың бәрі «Қой күрсінбе» деп жүр ғой негізі. Қазіргі жағдай қарап, бір жыл бойы енді шыдап келе жатырмыз. Өздеріңіз білесіздер барлық жағдайды. Адамдарға кішкене мотивация берейін деп жаңағы «Мархаба Сәби» әпкем шығарды ғой. Одан кейін енді ол әннің көбірек таралуына кішкене үлесін қосып, халыққа «Қой күрсінбе» деген тақырыпты жібердік. Жақсы болып жатыр, Аллаға шүкір. Астында комментарийлерді оқып отырсаң да жаңағы осы әнді тыңдап жақсы бір көңіл күй алдым дейді да, жұмыстан шаршап келіп отырып, сондай оқып отырмын, жақсы, Аллаға шүкір. Күрсініп жүрген адамдарға күрсінбе деген келеді негізі. Тамаша, Таңшолпанның көрермендеріне де күрсінбеңіздер дейміз. Енді Аука, кеше ғана мен Инстаграм желісінде біраз оқырмандардан бір кішігірім сауалнама жүргіздім. Сол сауалнаманың ішінде, сұрақтардың ішінде Аука қашанға дейін тек өзге бір әншілердің әнімен танымал болады, өзінің бір шынымен хит болып жататын әні қашан шығады деген сияқты сондай бір сұрақтар болды. Енді бұл сұрақ өзіңе де жиі қойылатын шығар? Иә, өзіме де жиі қойылады. Әншілермен сөйлескенде де сен біздің әндер жаза бересің, өзің жазбайсың деп. Мен айтамын, жазып жатырмын. Аллаға шүкір, 5-6 ән шығардым. Әлеуметтік желілерде бар. Тағы да енді келесі альбомға кірісіп жатырмын, Алла жазса. Бірден барлық әндерді сала салмаймын, бір-бірден салып отыратын боламын. Жазып жатырмын, Аллаға шүкір. Енді қай әннің біреу хит болатын шығар деп үміттенгендіктен жазып жатырмын. Енді қай әннің қай кезде баға ашылатынын білмейміз, бірақ дегенмен күтемін дейсіз ғой. Күтемін, иә. Қашан хит болып тоқтамаймыз ғой, қолдан келіп тұр. Жаза беремін, жаза беремін. Күрсінбенің алдында қателеспесем Динара болды, иә. Динара Күрсінбе келесі кезекте қай әншінің кезекті келеді? Шынымды айтсам, әлі жоспарлаған жоқ. Жоспарлаған жоқсыз. Иә. Мен Күрсінбен де негізі ойбай, мен осы Күрсінбені жазайыншы деп бір күн, бір ай бұрын дайындалған жоқпын. Сол әнді тыңдадым, содан кейін студияның алдында үйге қарай кетіп баратында қайттан кіріп кетіп жаттым. Ол әннің белгілі бір халыққа тез таралуының әсері бола ма, әлде сіз өзіңіз сол бір әнге өзіңіз ғана ғашық болғандықтан? Ол ән енді жақсы ән ғой, бүкіл адамдар тыңдап жатыр. Иә, мысалы TikTok әлеуметтік желісінде де тез бірден тыңдамайды ғой. Сол себептен маған да ұнайды ол ән. Енді мен ұнатпайтын әндер жаза алмайды, мысалы ұнатпайтын ән маған шабыт бермейді. Ұнататын әнді бірден жазып тастаймын. Ал енді кавер нұсқада сіздің дауысыңыз бен кавердан бөлек, мысалы қазір дәстүрлі әндерді болмаса, қалай енді қазақ әндерді дейміз бе, халық әндерін дейміз бе, соларды бір заманауи нұсқада шырқау ойда жоқ па? Ондай қатты халық әндерін заманауи нұсқаға енді көбінесе қажеті жоқ сияқты меніңше. Бұрынғы әндерді мысалы, иә, кейбір есті әндерді қазір әншілер ремикс қосып кішкене, иә, қазіргі тілмен енді сіздердің мына қалай музыка тілімен айтқан кезде қалай заманауи әртүрлі бастарды қосып сондай заманға сай ғып жасап жатқан әншілерді көргендіктен сұрақты қойып жатырмын. Олай жасауға болады, бірақ енді әлде халық тарапынан бір қатты сынға шыққан? Иә, өз ойым олай жасағым келмейді. Бұрын қалай хит болып қалды, мысалы енді ол қазақтың түпкі тамырына өйтіп қатты өзгерістер енгізудің қажеті жоқ деп ойлаймын. Олар сол қалпында қалған дұрыс. Ал мына әндер хит болса да осы нұсқада, яғни сіздің кавер нұсқаңызда жазыла беруіне болады дейсіз ғой? Болады. Мен менің өз ойым енді. Осыған дейін қанша кавер болды? Осыған дейін санадыңыз ба? Оны шақтау
10 шақты, иә? 10-дан асты. Ал өзі бір белгілі өзіңіздің жоспарыңызда мысалы, осы әнге дейін жеткізем, болды одан кейін мүлдем кавер жасамаймын деген сияқты ондай жоқ. Хиттар шыға берсе, жақсы әндер шығатын болса, маған өзім көңілімен айтын болса, мен өзімнің вариантымда, өзімнің нұсқамда орындаймын. Енді бір қызығы мен жаңа бекер айтқан жоқпын, есті әндер деп. Енді сізді стиліңізге қарап, жалпы мына айту мәнеріңізге қарап халықтың бәрі қандай әндер шырқайтыңызды біледі. Бірақ сізден бүгін Таңшолпан төрінде бір қазақ ән, бір есті әннің біреуін осы бір стиліңізде, бірақ өзіңізге ұнататын бір әнді жанды дауыста біздің көрерменге айтып берсеңіз, мен ойлаймын, қызық болатын шығар деп. Енді білмеймін, қазақ ән, иә, Шәмшінің әні бе. Енді әндер көп қой. Өзіңмен арыстың, бойында таныстың, жайнаған гүлдей қорбым сен, жағада тұрдың сен. Жаз еді күлкіңде, қайдасың бұл күнде. Сен іздеп арманым, сыр бойын шарладым. Тамаша, керемет, керемет. Енді біздің Таңшолпанның көрермендерінің ішіндегі есті әндерді жақсы көретін азаматтар бүгіннен бастап міндетті түрде сізді тыңдайды деген ойдамын. Енді таңда әсіресе әншілердің көбісі дауысымыз оянбай жатады, ән айту қиын деген сияқты әртүрлі сылтауларға да баратын кездер болады. Енді осы ретте 2021-ге жоспарыңызды көрерменді жалпы немен қуантамын? Қандай бір үлкен мүмкін жобалар бар? Әзірге ондай қатты бір жоба жоқ, шақырып жатқан анда-мында. Бірақ менің өзімнің планым осы жылда енді алла жазса ашылатын шығар карантин. Сол үміттеніп жүрміз, енді карантин ашылса жақсы жақсы пландар бар жаңағы. Андамында концерттерімді түсіру деген сияқты. Мен өзімнің альбом болған дейін барлығы дайын болады. Сол өзімнің альбомыммен алла жазса концерттер беремін ба деген ойым бар. Енді жалпы сіздің стиліңіз мына шетелдік, иә, азаматтардың стиліне жақынырақ деп айтсақ болады. Ал шетелдің әндерін орындау ойда бар ма? Шетелдің әндерін орындау ойда болды, бірақ енді қазақша әндерді бірінші орында болайық. Ал байқаулар үшін мысалы, енді бізде білесіз, Қазақстанда тез халықтың арасында кеңінен танымал болу үшін әлемдік деңгейде бір жарсаңыз, бір шықсаңыз, яғни халықтың көрерменнің бірден ыстық ықыласына, қошеметіне бөлінесіз. Иә, мен бірақ андай жарыстарға қатысқанды өзім ұнатпаймын негізі. Неге екенін білмеймін, ол жаққа тартпайды. Әлде қорқыныш бар ма? Жоқ, жоқ, қорқыныш жоқ. Ол жаққа барсам да ән айта аламын, қорықпаймын. Бірақ білмеймін, барғым келмейді жарыстар. Болмайды, иә? Енді осы Қазақстанда көрерменді, тыңдарманды қуантып, осы кавер нұсқаларымен халықтың жүрегін баурап жүре беруге болады деген ниеттесіз ғой. Иә. Тамаша, енді мен сізден жаңа есті ән сұрадым, бірақ Таңшолпанға өзіңізді алып келген бір қонақ кәдеңіз. Қонақ кәдем бар, өзімнің авторлық әнім. Авторлық әнім. Кавер емес. Жараладым дейтін ән. Өзім әні өзімдікі. Әні өзіңіздікі. Сөзі? Сөзі Еламан Құралай. Бауырымдікі. Жасақын. Жасаған өзім. Тамаша, керемет. Ендеше Таңшолпан төрінде, құрметті көрермендер, сіздер үшін ауыл кавер нұсқа емес, өзінің жеке жақында ғана шыққан, иә, жақында ғана шыққан жаңа туындысын тарту етпек. Ендеше бірге тыңдайық. Маған
жаныма да қарамадың. Сезімің қайда, сенікі жайма. Шын сүйсең сүйгінді ұмытуыңай ма. Өзің ғана, өзің ғана. Қасында болшы жаным өзің ғана. Дайынсыз. Ал бүгінгі таңыр болсын, бізбен бірге қарсалыңыз. Көп рахмет. Рахмет сіздерге.